Қазақстан әлемдегі бәсекеге қабілетті 50 туристік бағыттың қатарына қосылуды көздейді. Ол үшін алдағы 5 жылда туризм саласын дамытуға арналған мемлекеттік бағдарлама қабылданып, 4 миллиард теңге бөлінді. Бұл туралы үкімет басшысы Асқар Мамин қалалық туризм бойынша жаһандық саммитінде айтты. Премьер-министрдің сөзінше, осы қаражаттың 70% жеке инвестициядан келеді. Осындай шаралардың арқасында шетелдік туристер ағымы 3 есе артып, 9 миллионнан аспақ. Ал халықаралық жиынға әлемнің 80 елінен 1400 қатысушы келді. Басқосуда ақылды қалаларды дамыту арқылы қаланың өзекті мәселелерін шешу, тұрақты даму, инновациялар мен технологиялар тақырыптары талқыланды. Жаһандық саммит жылына бір рет ұйымдастырылып отырады. Бұған дейін ол Стамбул, Мәскеу, Барселона, Люксор қалаларында өткен. Бүгінде жаһандық жалпы ішкі өнімнің 10%, жұмыс орындарының 10% және барлық индустрияның 5% туризм саласына байланысты. Ал Қазақстанның туристік секторы соңғы 10 жылда орта есеппен 7%-ға өсті. Туризм біздің әр тараптандыруымыздың маңызды факторлардың бірі. Нұрсұлтан қаласын туризмді дамытудағы негізгі қала ретінде бекіткіміз келеді.